Ана үнің қой, туған. Маза бермейтін сияқты саған, е? Шаршайсың ба? Жоқ, наоборот, төбелесіп шымшиды мен. Сен шымшы ма? Иә. Сен деген құртой емес пе, қайтып шымшытып жүрсің? Нешедесің сен? 6-та. Қан жігіт боласың ғой, кеңіске. Ма, мен де ұлымды күреске бермесем, жетте ұлымшы соқтауда үйде отырып сотка ойнап. Мен балтушкамын енді. Балтушкасың ба? Мен де балтушкамын. Әке айтады, мен балтынмын. Страшно, да, или нормально? Нет, страшно, да. Чего надо было? Чего там, ну, кажется, я поставим изба? Все, готово, да. А, болды, мин, он до сих пор кто тормоз. Біздің жігіттер, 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 харландай, тарландай, біздің жігіттер. Міне, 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 біздің жігіттер. Демекші, алдарыңызда қалалық ашық біріншіліктегі үшінші орын иегері, облыстық турнирлардың жеңімпазы Мансур! Ой, Мансур, қалың қалай? Жақсы. Мансур, айта қош, кіп кішкентайсың өзің? Жасың нешеде? 6-да. 6-да ғанасың, е? Қан шама күрестен жеңімпаз болыпсың. Саған осындай күш қайдан келген? Күшін көрсетші, ғане, бар ма күшің? Күштілер күшін қалай көрсетеді, бетіп көрсетеді, е? Мен де күш көрдің бағандай көп. Енді сен күшінді көрсетші? Мен де өзімдей. Ең алғаш сен күреске кім апарды? Әкең ба, анаң ба? Әлде өзің айттың ба, мен барайыншы күресейін деп? Әке өзі апарды мені. Сосын? Күреске. Сөйтіп сол жерде күрестім мен. Қатты күрестің? Ауа жерде құлатамыз ғой өздерімізді. Қалай құлатасың, көрсетші? Бүйтіп аласың да жығасың, аласың да жығасың, е? Жоқ, аяққа кіргенде бірінші қолымды ұстаймын, соны итер қалам. Жалпы өзің енді байды әкеңмен күресесің бе? Жоқ. Әке ауырға қалай көтеремін оны. Мен сен чемпионсың ғой. Чемпиондар бәрін жықпай ма? Әке, өтірік құлай салады, потому что мен күшім жетпей оны көтеру керек. Өтірік құлайтын қайдан білесің? Өтірік жат қалады, медлінді. Медлінді жата ма? Иә. А сен біліп тұрасың өтірік екенін, иә? Мансұр, айта қойшы, сен қанша уақыт болды барып жүргеніңе күреске? Бір жыл. Бір жыл ғана болды. Бір жылда осыншама медаль алып жатсың, да? Грамоталарың көп шығар, иә? Тоже екеу. Тоже екеу? Ауылымда үшеу бермейді. Басқа қалаларға барып көрдің ба, әлде тек осы Нұрсұлтанда ғана жарысқа шығып жүрсің ба? Басқа қалаға барып келгенмін. Әкең робот жасап берген екен, е? Жоқ, өзім жасаймын. А, сен өзің жасайсың ба? Қандай роботтар жасайсың? Бірінші рет сфинкс жасаймын. Конструктор бар ғой менде, содан сфинкс жасаймын. Сосын? Содан Назым апай келеді, қонаққа сол кезде бәрін фотоға түсіріп қояды. Мен істеген конструктормын. Жұмыстарыңды? Иә. Жақсы ма, саған конструктор ұнай ма? Иә, бірақ сол кезде Екошпен бірге пирамида жасағанбыз. Екош деген Ералы? Иә. Ералы сен... солай еркелетеміз, еркелетеміз. А сені кімдей еркелетеді? Сені Екош дей ма? Жоқ. Машока дейді. Жақында Ресей президенті мен АқШ президенті кезіпті. Қалай ойлайсың, не айтты екен олар? Мен білмеймін. Жаңалық көрмейсің ба сен? Көрмеймін. Жалпы біздің президентіміз кім екенін білесің ба? Нұрсұлтан Назарбаев. Кім? Нұрсұлтан Назарбаев. Қазақстанның президенті Нұрсұлтан, Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Назарбаев? Оның кім айтты саған? Ешкім, өзім білем. Ол қазір президент емес қой. Не? Ол президент емес. Президент енді жоқ, олай. Ау? Ол жұмыс істейді ғой. Қайда жұмыс істейді? Мен көргенмін оны үйші. Үйін көрдім? Иә. Ауылға бара жатырғанда, Жібек жолға. А, президенттің үйінің қасынан өттің ба? Иә. Жұмыс істеймін деп айтты ма? Саған қалайсың, Мансұр? Мен сол жұмыста жүрмін ғой, деді ма президент?
Жоқ, ол шықпайды, отырады. А, шықпай қойды ма үйінен? Шықпайды ол, потому что отырады жұмыста. Мансұр қазір, қазіргі уақытта Қазақстан Республикасының президенті Қасым Жомарт Тоқаев. Иә. Ал Нұрсұлтан Назарбаев ол елбасы, иә? Солай ғой? Иә. Мысалы, сен аяқ астынан президент болдың дейік. Президентке. Елестетші, сен президентсің. Қазақстан Республикасының президенті Құрманбек Мансұр. Ал, сәлематсыз президент ағай, біз сізге келіп отырмыз. Жалпы халық үшін не істей аласыз? Мен елдің бәрін управлять етейін дедім. Неге ойланып кеттің, басың қатып кетті ғой, елді айтып едік. Президент боламын деген басың тұстап кеттің ғой. Қиын бекен президент болған? Мен ойлап отырмын, тақпақтың мен сұраймын жоқ. Отырмын. Қандай тақпақ? Атамен туралы. Ой, дейді, атамен апаны туралы тақпақ қайта аламын. А, тақпақ айта аламын дейсің ба? Дайындалып келдің ба сен тақпаққа? Енді айта ғой осы жерде. Президент болып отырсың ғой сен қазір, өзің білесің, айтасың ба? Біз сені тыңдап отырмыз. Тақпақ айтайын, атаң мен апаң арналған. Апам мен асылжан, жақсылыққа үйретіп, жамандықтан шектейді, апаңа ешкім жетпейді. Керемет. Енді атаң айта ғой. Атам мен мамамда әдепті жан болды. Атам сөз санамда жас үлкенге жол берем. Ізетмен кішінің сәлем жасып қол берем. Сен қызың бар ма? Қарындасым бар, бірақ... Жоқ, қарындасы айтпайды мен. Қызың бар ма, жалпы досың бар ма, қызың? Бір қызың айма саған. Сен красавчықсың ғой? Шашың қандай, прическаң қандай. Сіз қойпсың, ең әмін? Бүйтіп, қыздарға бүйтіп, бөтесің ба қарап? Жоқ. Сен чемпионсың ғой, сен чемпион болғаннан кейін өтіп барсқан кезде медальдарыңды тағып, қыздар саған, Мансұр демей ма? Мен танымайды, потом. Танымайды ғой мен, жоғыз. Қыз айтып едім, көңілге түсіп кетті ғой күрсініп. Жоқ, келмейді, наоборот. Потому что әкесі тұр жұмыста. Келмей жүр. А, ол сіне достарының, отбасылық достарының қызы ма? Е, сол. Сіне нелерің қонаққа келмей жүр? Потому что, не Айшан, не Акесі, как се... А, есім Айшан ма? Е. Сол кезде ол келмейді, то келет, келмейді. Мен Айшаға хат жазбайсың ба сен? Қал жазам, алыста тұрады ғой. Қай жақта тұрады? Мен апаның үйінде жақын. Мансұр, сені бүгіннен бастап қыздардың бәрі танитын болады, өйткені сен чемпионсың, сен жұлдызсың, сен телеэкранға, Comedy Kids-қа, ел арнаға қонақ болып келіп отырсың. Енді Мансұр қараш, мысалы, елестетші сен мысалы, болашақта Марсқа ұшу мүмкін бе? Есе, менде ракет болды. Құша алмай мен сөйлі. Арманың бар ма сондай? Марсы, Абдур ғойынтам мені бөнтен. Істейдің? Енді олда тұр пистолет бар ғой. Тұқ деп атса ол мүмкін ба? Е. Мансұр, сұхбатыңа көп рахмет. Енді сұхбатымыздың аяғында екеміз бір ойын ойнайық, е? Ол ойын бұлай аталады. Мысалы, мен бір сөз айтам. Сен соның соңғы арпын аласың да, соңғы арпы бар, сөз айтасың. Мысалы, мен саған доп десем, п, соңғы арпы. Сен? Доп. Сен не деп айтасың онда? Пілден арып, піл набырасың. Піл. Пілдің аяқ ұлы болса, мен айтам, мысалы, лақты бе? Сол сияқты бір сөзді бастайық. Енді сен чемпион болғандықтан, чемпион сөзінен бастайық. Чемпион. Чемпион. Бұдан бастағаны еле? Чемпион. Ны. Ны. Нан. Бұрым. Тағы да ны, е? Нәтиже. Тұрны. Нәтиже. Ж. Е. Есек. Есек. Е? Есек дедің ба сен? Ондай болса, соңғы сөзді мен айтайын, е?
Карп, не? Comedy Kids. Я бүгін бізден бірге қонақта болған болашақ батыр, чемпион, қазақтың жарық жұлдызы болатын жігіт, нағыз қазақтың жігіті Мансур Құрманбек. Сау болыңыздар!